Жетісу облысында бәз біреулер алтын кенін жаппай қазып жатыр. Осылай деген Суықсай ауылының тұрғындары арнамызға хабарласып, араша түсуді сұрады. Азаматтардың айтуынша, елді мекеннен 25 шақырымға жуық жерде тереңдігі 2 метрден асатын шұңқырлар пайда болған. Соның кесірінен жұрт жайылым жердің тапшылығын көріп отыр. Бұл Ақсу ауданына қарасты Суықсай ауылының аумағы асын ішіп аяғына тепкендей алтын іздеген компаниялар гектар-гектар жерді осылай қазып опырып кеткен салдарынан айнала қоқысқа толған. Гектарлап қопарылып, 54 жолдың жарамсыз болғанынан шаршаған суықсайлықтар таңмен бас көтерді. Олар жайлауға шығатын сайды қазып, тынымсыз тасалатын кәсіпкерлердің жұмысына қарса, соның кесірінен мал жаятын жер жоқ дейді тұрғындар. Мына жерде енді қарап тұрсаңыздар, ауыл жерлерде мал шаруасымен егін шаруасымен айналысатын Суықсай округі, Ақсу ауданы бойынша. Бізге мал шаруасы жайлайтын жердің тапшылығы көп аз болмасын деп, келешек бала шағамызға деп жаңағыдай келген нелер бар ауылдың. Жергілікті халық қазу жұмыстарының келтірген залалы көп екендігін айтады. Жері шұрайлы, табиғаты тамаша, аумақта белгісіз біреулер тас талқан етіп тастады деп күйінеді олар. Ашынған азаматтар бір кездері демалатын орнымыз болған жерден бүгінде аяқ алып жүру мүмкін емес деп отыр. Келіп жерді қазып, сондай болмайды ғой, жерді былай қазуын өзіңіз көрсеңіз, өздеріңіз көрсеңіздер де жерді бытшын шығарып қазып кеткен, жолды жауып кеткен. Ешкімнен сұрамаған ойларына келгендерін жасап жатыр. Өңір тұрғындары аталған мәселеге тіпті әкімдіктің қатысы бар ма деп күдіктенеді. Өйткені тау тасты қопарып қазба іздегендерге бірнеше жылдан бері еш тосқауыл болмапты. Мына әңгіме әлі ұзарып жатыр. Мына әлі бұл доғаратын бір тоқтау керек. Әңгімені уже жаңа бірінші жыл емес бұл жер. Болып жатқан әңгіме бұл. Алдына мына қуаныш қазіргі әкімнің алдынағы да әкімнің кезінде басталған. Нақты осыны тоқтататындай жоқ. Шешімге келу керек та бір контролерші бір орган бар ма осын қарайтын нететін заңдылығын бәрін нететін. Мына қал жинап жасаған жол жайлауға шығатын жол. Бәрін бұл шығарта кетті. Біздің талап пен ниеміз негізінде мынандай жөн жосықсыз қазуды тоқтату. Мынау біріншіден экологиямызға, екіншіден біздің табиғатымыздың осындай кереметтей жерімізді мынандай қазғылау деген дұрыс емес шығар деп өзім ойлаймын. Және де мына жердегі исторический жәдігерлер болған кереметтей. Оның бәрі ешқайсысы нетілген жоқ, қазір жермен жексен болып кетті. Ал енді мынандай бассыздыққа біз жол бермейміз. Жиналған жұртпен бірге мән-жайды ұғу үшін аудан әкімінің орынбасарын шақырдық. Ол бұл мәселені кеше ғана білдім деп басын ала қашты. Шенеуніктің айтуынша іс құқық қорғау органдарына тапсырылмақ. Хош, елдің мұңына айналған мәселе бұған дейін әкімдіктің құлағына жетпеді дейік. Ал қазу жұмыстарына қатысты әупірімдеп жатып әйтеуір бір нақты жауап алдық. Бұл жердегі жұмыс жасап жатқан адамдардың бәрі заңсыз істеп жатқан. Ешқандай біздің тарапымыздан басқа жерден ресми органдардан рұқсат алынбаған. Біз хабардар болғанымыз бұны 1-2 күн ғана болды, бізге хабардар еткен ешкім айтқан жоқ бізге. Азаматтардың сөзіне сенсек, бұрынырақта бұл аумақта шахта болған көрінеді. Көпшілік қазіргі жұмыскерлердің қазба алып жатқаны алтын болуы да мүмкін деп отыр. Дегенмен ел аузындағы сөзді ешкім растай алмаған. Анықтай кетейік, қазба жұмысын жүргізгендердің жер астынан нақты нендей металл алып жатқаны әзірге белгісіз. Диана Тұрлыбек, Мирас Анитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысынан.